алейкум, сайырлы сердилер. Юа Қырым телеканалында хаберлер жанлы яйында студияда Эльвина Халилова чалышады. Бүгін мен сізлерні бойлы хаберлерінен таныш етем. Граждан журналисты Сулейманов психиатрия хастаханесіне йоланылды. Нам не нужна никакая экспертиза, мы знаем, что эти ребята неадекватные люди. Ишғал етілген Қырымда коронавирусқа бақмадан арби парад кечті. Ишғал етілген Ахмеджит соқақларында Украин музыкасы. Ти хочеш знати, як тьмяні мертві фарби шрифтів дихають від дотику митця? Созды Хизбут Тахрир давасы бойынша кечкен Қырым татар ватанда журналисті Руслан Сулеймановны ишғалжилер Қырым психиатрия хастаханесіне қойдылар. Бір ай девамында Сулейманов анда мечбури экспертиза кечежек. Бұл уақытта бізге оның апайы Эльзара Сулейманова хабер етті. Год мой супруг находился в СИЗО Ростова-на-Дону, и в конце марта мы узнали, что его этапировали в Крым. Сам этап с Ростова он перенес очень тяжело. В СИЗО Симферополь мы тоже узнали, что у него были проблемы со здоровьем, боли в шее и случился приступ. Ему кололи какие-то обезболивающие, но так и адекватного лечения не назначили. Пробыв почти около 3 месяцев в СИЗО Симферополя, недавно мы узнали, что его поместили в стационар Крымской психиатрической больницы. Вообще это абсурд, да, помещать адекватного человека. Нам и не нужна никакая экспертиза, мы знаем, что эти ребята неадекватные люди, и там им не место как в СИЗО, так и в самой этой психиатрической больнице. Ишғал етілген Қырымның башы Сергей Аксенов ярым адада 8 яңы коронавирус қастасы қайдетілгенін білдірді. Ақярда бір күн ішінде бір қаста алынды. Умумен пандемия башындан ярым адада 631 қаста қайдетілді. Олардан 22-сі өлді. Ақярда есе 215 қаста, олардан 3-ü әлек oldu. Яңы антирекорд Украинада түневін 940 яңы COVID-19 қастасы қайдетілді. Бұл ақта Украина сағлық сақлав назиры Максим Степанов хабер етті. Оның айтқанларына көре қастақанелерге ятқазғанларының да сайысы әп арта. Умумен Украинада пандемия башындан 39.014 адам қасталанды. 17.409 кіші тәдәвиленді, 1051 инсан әлек oldu. Оларының арасында 16-сы сонки күн ішінде. В нас же не тільки зростає кількість інфікованих, в нас зростає кількість людей, які госпіталізуються кожного дня. Я вам наведу ще одну цифру. За попередню добу кількість людей, які нових протестовано по пневмонії, складає 958 осіб. Таких цифр у нас ще не було. Це говорить про те, що кількість людей з пневмонією різко зростає. І це все результат, в тому числі, нашої легковажності. Ми вже ретельно працюємо над розгортанням другої хвилі наших лікарень. Украин мектеплері ЗНО-ның карантин шарайетінде кечірілмесіне азырлар. Бұл уақытта баш санитар экимі Виктор Ляшко білдірді. ЗНО ярын башлана. Ляшконың айтқанларына көре мектеплерде антисептиклер бар, келгенлерге маскалар тарқатылacak ве мектеплерде тып хадимлері невбетчілік япажақлар. Діти, які будуть приходити на здачу зовнішнього незалежного оцінювання перед входом, визначено час, на який вони повинні прийти. Перед входом в них буде опитано про стан здоров'я медичними працівниками закладу, проведена термометрія, показана чітко визначена аудиторія, в якій будуть проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Чітко і по стрілкам вони проходять свою аудиторію. В аудиторії 15 чоловік, місця розставлені так, щоб дистанція між учнями була не менше 1,2 метри.
Evler suға батты, мүлкиет yok етілді, ev айванлары ise су алтында қалды. Ишғал етілген Қырымда ярамай ава себебінден Бүрлік койының 4 мескүн еві зарар көрді. Видеоны өзінің YouTube каналында Crimean Tatars ерлештірді. Бұтын берекет исісханелер сув тубынды ev техникасы ise бозулған. Сакенлерінің фікрінже бұн бұрақның ве борынлар тұрғанда için олды. Ақыбетлерінің мұстақил шекілде evlerden жиштырмақ мечбуриетінде қалдылар. Просто лавой пошла вот сюда, вот сюда, вот смотрите, вот через мой огород и прямиком вот на те дома. Вот за 20 минут просто затопило дом, затопило двор. Вода давай поступать в дом. Мы детей давай спасать, давай их на 2-й этаж тащить, документы. Сломалось 4 холодильника, чуть не утопли машины. Мы живем за счет хозяйства, за счет теплиц. Половина всего затоплена. Своими силами мой свекор своим трактором, своей техникой чистил в том году. В этом году у него буквально месяц назад случился инсульт. Ему некогда это делать. Ишғал етілген Ахмежетнің соқақларында Украин түркелері яңғырады. Ержі Юлия Качула клип чықарды. Актерлар юзінде құршуланғанларын несілер шайырлерінің маскалары ненеді. Тәфсилатлыжа Левхамыздан. Спустошені поля, ти хочеш знати, як чуже сумління. На вулицях окупованого Сімферополя зазвучала пісня «Так сталося» на вірш поетеси розстріляного відродження Лідії Могилянської. Ти хочеш знати. Виконує Юлія Качула. Дівчина народилася на Київщині. Потім родина переїхала до Криму. Співачка є авторкою проекту «Слухай українською». Вона називає себе «Окримлена». Тільки так твоє розбите серце знов золотою квіткою цвіте. Ти хочеш знати, як тьмяні мертві фарби живуть і дихають від дотику митця. Це не перша робота Юлії. Минулого року вона разом з дітьми, які живуть на окупованому півострові, записала кримсько-татарську пісню «Гюзель Кирим» українською мовою. Плачуть діти з очим домом, розлучили, до небес діти возносять молитви свої. Пандемияға бақмадан ишғал етілген Қырымда техника ве авиация иштирагынен ғалебе парады кечірілді. Ишғалжылер парад бұтын тәлікесізлік тедбірлеріне riayet етіп өткерілежек деп сөз берген олса да, тедбірлерде не маскалар бар еді, не де сейіржілер арасында ичтимаи месафе. Тәфсилатлыжа келіңіз сейірдейік. Сабадан ишғал етілген Қырымның соқақлары юқыншызлаштырғаныны көрмек мүмкін. Ярымада парадға hazırlана. Поздравляю вас с 75-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне! Ondan son көкке арби учақлар көтерілі. Ишғалжылер қырыжы учақлар ве ұжымжыларыны тақдим еті. Ақерда да парад кечті. 1,5 bin арбилер соқақлардан кечтілер. Ура! Анда 85 тәні техника, танклар, БТРлер, ракета комплекслері. Военный парад продолжит прохождение боевой техники соединений Черноморского флота и армии ВВС и ПВО Южного военного округа. Всему миру известна доблесть защитников нашего Отечества. Бұны көрмек үшін yüzlerce insan келді. Кереклі месафеге ичкімсе riayet etmеді. Маскалары да жоқ еді. Саба есе полис хадимлері оларыны әркеске тарқатқан еді. Атта базы ветеранларда маскасыз еді. Многоцелевые ракетные комплексы «Хризантема-С», самоходные артиллерийские установки «Нона-С». Ишғал етілген Қырымның башы Сергей Аксенов ве сөзде парламентінің спикері Владимир Константиновты маскасыз келділер. Слава нашим ветеранам! Да здравствует Россия! Ура! Руслар парадны ишғал етілген Ахмежет ве Керичте де кечірді. Бұндан сон Ахмежет соқақларындан Рус ве Совет байрақлары или колонналар кечті.
Ақшам ишғал етілген Ярымадада концерт кечірілежек. Анда хусусан Ярымаданың ишғалыны дестеклегенлер чықышта болунажак. Ишғал етілген Қырымдаки Тайган айванат бақчасында кірпілер айлесі пейда олды. Олардан бірісі Бейас Туслюдыр. Ананин баланың видеосына айванат бақчасының YouTube каналында ерлештірділер. Хадимлерінің айтқанларына көре кірпілер қорантасы айванат бақчасына адамлар кетірген. Там, где родились ежики, это какой-то был пункт охраны с собаками. И люди побоялись, что маме с малышами грозит опасность. И привезли в парк львов. Вы когда-нибудь видели белого ежика? Бұнымен сағылықлашам Facebook сәйфемізге қошылыңыз ве бұзыле олыңыз еліклерде көрішейік.